862 есеп, балалар 10 кг емен, қарағай және жүке дәндерін жинады. Барлық жиналған дәннің 60% емен жаңғағы, 25% қарағай дәні құрайды. Халық қанша килограмм жүке дәні жиналған? Жерде барлығы 3 дән жиналған, 3 ағаштың еменнің қарағайдың жүкенің. Шеуі барлығы, шеуінен жиналған жаңғақтың барлығы 10 кг. Сол үшін барлығы 10 кг дән деп жаздық. Емен белгісіз, бірақ ол барлығының 60%. Қарағай белгісіз, бірақ ол барлығының 25%, қалғаны жүке. Енді біз осы әрқайсының несін табайық. Әрқайсысы қанша килограмм екенін табайық. Тек қана жүкенің емес. Сонымен емен 60% болатын болса, бізде 10 килограммның 60%-ын табу керек. Еменді табудың өзінің екі әдісі бар. Шешуі. Бірінші әдіс бойынша, мен бүйтіп жазайыншы, емен деп жазып қояйын. Емен. Кеттік, еменді табамыз. Бірінші әдіс. 10 килограмм бізде 100% ғой, барлығы болғандықтан. Сол үшін 10-ды біз 100-ге бөлеміз. Сол кезде 1% шығады. Ал бізге 1% емес, 60% керек. Сол үшін 60-қа көбейтеміз. 10-ды 100-ге бөлетін болсақ, не болады? 0,1 болады. 10 көбейтеміз 60-қа. Так, не шығады? 6 шығады. Сонымен жауабы, бұл не деген сөз? Емен 6 килограмм деген сөз. Немесе, екінші әдіспен, еменді екінші әдіспен табуымыз үшін не істеуіміз керек? Пайыздан бастаймыз. 60% санмен өрнектейміз. Тең болады 100-ден 60, ол бізде 10-ға қысқартамыз. 10-ан 6 болады, яғни 0,16. Енді не істейміз? 10 килограммның 60% табуымыз керек. Немесе, 10 килограммның 10-ан 6 бөлігін табуымыз керек. Онда 10 килограммды 10-ан 6-ға көбейтеміз. Не шығады? 6 шығады. Міне, еменді біз 2 әдіспен таптық. Ары қарай, нені табамыз? Қарағай табамыз. Қарағай 25%. Ол да тура осы 2 әдіспен шығады. Бірінші әдіс. Так, былай көтере берейін. Бірінші әдіс, 10 килограммның 1% табамыз, сол үшін 10-ды 100-ге бөлеміз. Ал бізге 1% емес, қанша пайыз? 25% керек. Тең. 10-ды 100-ге бөлетін болсақ, 0,1 болады. 10-ды 25-ге көтетін болсақ, 2,15 болады. Бұл не деген сіз? Емен емес, қарағай дәні 2,15 килограмм. Екінші әдіспен табатын болсақ, қарағайды. Ол неден басталады? Пайыздан басталады. 25% санмен өрнектейміз. 100-ден 25. 0,125 деп береді. Енді бұл 10 килограммның 0,125 бөлігін, немесе 125 бөлігін табу деген сөз ғой. Сол үшін 10-ды 0,125-ке көбейтеміз. Тең не шығады? 2,15 шығады. Енді қалғаны жүйке болатын болса, онда 6 мен 2,15-ті 10-нан азайта салуымыз керек қой. Сонымен жүйке несеміз 10 килограммнан азайтамыз, 6 қосылған 2,15-ті, яғни 8,15 азайтамыз, не шығады? 1,15 шығады. Бұл есепті шығарудың сәл басқаша тағы 2 жолы бар, оны енді көрсетпек қойын. Сонымен жауабы не болды? Жауабы жүйке дәні 1,15 килограмм. Ол жаңағы 2 әдісті сендер өздеріңде несесеңдер болады, өздерінде табасасын болады. Бұл екі әдісін айтпақшы несі? Нежде бізде есептің берілгенде тек қана жүкен сұрап отыр ғой. Нежде мұна екеуін таппайық, бірден жүкен табасалға болады. Қарандар, мұна бізде 100% болатын болса, мұна 60%, мұна 25% болатын болса, мұна қанша пайыз? 100%-дан 60-пен 25% азайтамыз, 15% болады. Сонда жүке мұнаның 15%-ы. Сонда бірден, сонда біз 10 килограммның 15%-ын табасалымызға болады. Сразу жүкен табу үшін. Түсінікті ғой? Сонымен 862 есептің бірінші саяқталды. Енді екіншісін шығарайық. Сыныпта 28 оқушы бар. Олардың 25% және 2 оқушы мұражайға, 1/7 кітапханаға, қалғаны бассейнге барды. Бассейнге қанша оқушы барды? Сыныпта 28 оқушы бар, барлығы 28. 28 оқушы. Олардың 25% және тағы 2 оқушы мұражайға кетті. Мұражайға қанша кеткен белгісіз, бірақ қанша пайыз? Мынаның 25% және оған қосымша қанша? 2 оқушы. Кітапханаға кетті. Кітапханаға 1/7 кетті. Мынау 28 оқушының опа, белгісіз, бірақ 7-ден 1 бөлігі кетті. Опа, былай көрсете салайын. Оның 7-ден 1 бөлігі.
кетті. Қалғаны бассейнге бар. Бассейнге қалғаны. Белгісіз, бірақ қалғаны. Қалғаны. Бассейнге қанша оқушы бар? Тура жаңа сияқты. Бірден бассейнді дауыс алсақ та болады. Ажақ бұл жерде бірден бассейн табу мүмкін емес. Сол үшін әр жерде мына жерде бірінші мұражайға, сосын кітапханаға барған, сосын барып бассейнге барғанын табамыз. Кеттік мұражай. Мынаның 25% табамыз. Сосын оған тағы 2 оқушыны қосамыз. Сол кезде мұражайға барған оқушылар шығады. Сонымен кеттік шешуі. Бірінші мұражай табамыз. Кеттік. Бірінші әдіс. Алдымен 28-дің 25% табамыз. 28 деген ол бізде 100% болғандықтан оның 1% табу үшін 28-ді 100-ге бөлеміз. Бізге 28-дің 1% емес, 25% керек. Сол үшін оны 25-ке көбейтеміз. 0/28 шығады. Оны 25-ке көбейтеміз. 0/28-ді 25-ке көбейтетін болсақ 7 шығады. Сонымен жауабы, жауап емес. 28-дің 25% қаншаға тең? 7 оқушыға тең. Бұл жерде тек қана 7 оқушы емес, тағы 2 оқушы деп отыр. Онда 9 оқушы емес па? Түсінікті ма? Сонда 7-ге қосамыз 2-ні, тең болады 9 оқушы. Бұл бірінші әдіс. Енді екінші әдіспен табатын болсақ, несі үшін? Пайыздан бастап шедік қой. 25% санмен өрнектейміз. Ол бізде 125-ке теңдік. Е? Ол 0/125. Енді 28-ді 0/125-ке көбейтеміз, е? Себебі біз 28-дің 25%-ын, яғни немесе 28-дің 125 бөлігін табамыз ғой. Сол үшін 28-ді 125-ке көбейтеміз. Тең 7 шығады, таза 7 шығады. Енесеміз 7-ге нешені қосамыз, 2 оқушыны қосамыз. 9. Сонымен жауабы мұражайға 9 оқушы барды. Ары қарай. Енді кітапхана. Кітапханаға 7-тен 1 бөлігі деп тұр ғой. 28-дің 7-тен 1 бөлігі. 28-дің 7-тен 1 бөлігін табу үшін 28-ді 7-тен 1-ге көбейте саламыз жай ғана. Болды. 7-мен 28 қысқарады. Е? Мұнда 1, мұнда 4. Сонымен 4 шығады. Жауабы сонда кітапханаға 4 оқушы бар. Ал қалғаны бассейн болатын болса, енді бассейн табуымыз керек. Бассейн табуымыз керек. Барлығы 28. Мұражайға барғаны 9 болды, ал кітапханаға барғаны 4 болды. 4 тоқсақ 13 болды, 28-ден енді 13-ті азайтамыз, сен 15 болды. Сонда жауабы бассейнге 15 оқушы барған. Сонымен балалар, бүгінгі есептер аяқталды. Назар қойып тыңдағандарға рахмет. Сау болыңдар.